Ақтөбе облысындағы Мәртөк ауданының кәсіпкерлік саласын дамытуға өткен жылы 159 миллион теңге инвестиция тартылған. Ал жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша аймақта 16 миллион теңгеге қолдау көрсетіліп, жаңа жұмыс орындары ашылды. Соның арқасында өңір өркендеп, шаруа жұмыс тапты. Алайда ауыл шаруашылығы саласына несие алу мәселесі әлі қиындау. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жұмаханның тігін цехіне алыстан атартып келетіндер көп. Қыз жасауының сұраныс жоғары. Әсіресе ұлттық ою басылған көрпе жастықтар өтімді. Істі аядай бөлмеде бастаған Жұмаханның цехінде қазір жұмыс қызу. Бизнестің жол картасы бойынша, 20-20 бағдарламасы бойынша өзім ойыменен 2 миллион кредит алып, осы швейный цехті салып, осы қыздарды жұмысқа алдым. 6 қыз жұмыс жасайды. Келесі де 18 қызға дейін көбейткім келіп тұр. Мәртөк ауданында кәсіпкерліктің аясында өткен жыл 76 адам әлеуметтік жұмысқа тұрақтады. Жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша демеу қаржы алып, жұртты жұмыспен қамтығандар да аз емес. Тағы да жаңағы қонақ үй, сосын шаштараз ашқымыз келеді. Кәсіпкерлерге мемлекет қолдау беріп, осыны біздер осыны өзіміз әрі қарай қолдау бергесін жерде біз енді іске асырып, әрі қарай жұмыс жасап атырмыз. Мәртөк ауданындағы ауыл шаруашылық саласында 8000-нан аса адам еңбек етеді. 400-ге жуық шаруа қожалығы бар. Барлығында ортақ мәселе несие алу. Бірінің кепілдігі жоқ, енді бірінің жоспары жүзеге аспайды. Мен ұсынсам үкіметке жеңілдетіп бір трактор берсін, Беларусь дейтін трактор, өзі жақсылап ұстаса, қазақша айтқанда өлімі жоқ трактор. Сосын бір ауыл шаруашылығы жаңа сельхозтехника дейміз, жаңа шөп шабатын, шөп тиейтін, сондай жеңіл кредит ретінде товарный кредит дейді, сондай мен мысалы бір 6-7 жылға берсе, ол өзінің қасында 5-6 адам жұмыс қалады біріншіден. Сосын семьясына сұрайды. Мәртөк ауданының ірі кәсіпкерлері істі енді бастаған шаруаларға қолдау көрсетпек. Олардың бизнес сауаттарын ашып, кепіл болуға және өнімдерін нарыққа шығару үшін бірлесе еңбек ететін болады. Бастысы мемлекет қолдауын тиімді пайдалану. Ақтөбе облысынан Әлия Таласова, Болат Молдағалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.